Интернет пайда болғалы идеология мәселесінде шекара деген дүние жоқ. Жалпы әлеуметтік желі арқылы тіпті біздің елде тіркелмеген бағыттарға, біздің елде мысалы уағыз тарап жүрмеген ұстанымдарға, жатағымдарға кіріп кетіп жатқан адамдар бар. Қалай кіріп кеттің десеңіз, солардың форумына кірген, солардың уағызын тыңдаған, солармен әлі форумында пікірталасқан, басында пікірталасып, одан кейін ары қарай солардың ұстанымына өтіп кеткен кісілер бар. Конфликт болып жатқан елдерге жақын, көрші елдерде, шекаралас елдерде сол өздеріне әскер жасақтауға діни оқу орындарды пайдаланатын ұйымдар бар. Шектеу қою үшін онда YouTube-та да, бағанағы TikTok-та да, Instagram-та басқан бәрін бұғаттап тастау керек. Ол әлбетте мүмкін емес. Сол үшін де бұл жерде енді біз сол халықтың діни иммунитетін күшейтіп, олардың бағана көкейінде діни антивирустың пайда болуына, өзі фильтрлей алатын, ненің дұрыс, ненің дұрыс емес екендігін ажырата алатындай деңгейге жеткізу керек. Және олардың бағанағы миына, олардың көкірегіне діни мәселемді мен өзім жергілікті мамандармен шешуім керек, басқасы қате болады деген сондай ұстанымды қалыптастыру керек. Біз солай ғана бұнымен күресе аламыз. Интернет ұстаз бола алмайды.